Сәлеметсіздер, Ару қаланың тұрғындары, өздеріңізбен біргемен Жадыра Жандарбек қызы. Баршаңыздың отбасыңызға амандық, қуаныш сыйлаймыз. Тек қана жақсы хабарлар мен жағымды жаңалықтар естіңіздер деген тілек білдіріп, біздер хабарымызды бастаймыз. Бірінші байлық денсаулық дейді қазақ халқы. Денің сау болуы үшін қарапайым кеңестерді біліп жүруіміз керек. Сондықтан мамандардың қарапайым кеңесін болжытпай орындап жүрсек қана, деніміздің темірдей мықты боларына еш күмән жоқ. Күніңізде бір стақан судан бастап, кешкеден 2-2 жарым литр су ішіп жүруі керек. Үй дастарханында балаға сүт, үлкендерімізде айран болуы керек. Аптасына бір рет горох, фасоль, немесе балық етін жеп тұру керек. Күніне бір алма және сәбіз жеп тұрсаңыз, ол денеге керемет әсер береді екен. Ал келесі айдарымыз желтоқсан жемісі мандарин мен хурма туралы болмақ, назар аударайық. Желтоқсан жылдың соңғы айы. Келер демалыс күндер мен мерекелерге дайындықпен келетін кезең. Асығыста біз желтоқсанның кейбір гастрономиялық сыйларын байқамай қалуымыз мүмкін. Бүгін желтоқсанда дүкен мен базарда пайда болатын пайдалы жеміс-жидек пен көкөністерді қарастыру керек. Мандарин, бала кезден қысты, жаңа жылда тек бір осы жалғыз жеміс үшін ғана аңсап күтіп жүруші едік. Мандарин желтоқсан айының басты жемісі атағына әбден лайық. С дәруменіне бай мандарин жылдың суық кезі біз үшін ерекше пайдалы. Ол иммунитетті берік қылып, тұмаудан сақтануға көмектеседі. Цитрусты жемісте С дәруменіне қоса А, Б1 дәрумендері, органикалық қышқылдар, клетчатка, минералды тұздар бар. Жалпы мандарин жемісін базар сөрелерінен жыл бойы табуға болады. Алайда дәл осы желтоқсанда Марокко сынды шығыс елдерінен енді піскен мандариндардың жаңа партиясы келеді. Бағасы да арзан, калориялығы да кез келген диета үшін кедергі бола алмайды. Мандарин десерт ретінде де түрлі тағамдарға, салат аттарға қосымша дәм беретін жеміс ретінде де қолданылады. Бастысы мандарин жемісін тым көп жеп қоймаңыз. Қышқылдылығы жоғары болғандықтан бұл асқазанға әсер ете алады. Сонымен қатар цитрусты жемістерге аллергиясы барлар мандариннен абай болу керек. Ал құрма елімізде тек қыс айларында сатылымға түсетін қыстың белгілерінің бірі. Құрма АЦП дәрумендеріне темір, калий, кальций, магний, йод пен мыс, глюкозға бай. 100 граммында 53 кал болады. Антиоксидант болып табылатын құрма ағзадағы улы заттарды, бос радикалдарды сыртқа шығарады. Құрманың ерекше уылдыратын дәмі ондағы асқорыту жүйесін реттейтін пектин затының көп мөлшерін көрсетеді. Басталған күндеріңіз сәтті болсын деген тілекпенен біздер хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Биылғы жылы сәнде болатын әйелдер киімімен таныс болыңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін біздер қайырлы таң бағдарламасында ерлер киімдері бойынша осы маусымның жаңалықтарын айтып өтеміз. Жалпы бұл маусымда басым келетін түстер ол ерлер киімдерімен бірдей, әйел киімдеріндегі бордовый, яғни қою қызыл түстің басымдылығы және де жаңадан табиғи материалдардың қосылуында болып келеді. Оған тоқтала кететін болсақ, табиғи материалдар бұлар альпака және де махер атты материалдар болып табылады. Альпака, жалпы махер материалдары олар дейтін табиғаттан, жалпы нағыз табиғи жолмен алынған тауда тұратын, тауда өмір сүретін жануарлардың терісінен солардың тығыз жүндерінен жасалынған материалдар болып табылады. Және де тағы бір айта кететін жаңалық, бұл маусымда өте көзге басым түсетін түстердің бірі қою көк түстер, яғни орысша тілмен айтқанда фиолетовый дейді, ал жалпы қазақша қою көк түстер, яғни күңгірт қызыл түс араласқан модельдер болып табылады. Енді әйел киімдерінің үстіңгі киімдеріне тоқтала кететін болсақ, жалпы үстіңгі киімдер олар биылғы маусымда өзінің моделінің бостығымен, яғни кеңдігімен ерекшеленіп келеді. Мысалға мына пальтоны алып қарасақ, бос қатты жабысып киілмейді денеге. Және де тағы бір ерекше атап өтетін жайт, бұл дегеніміз гусиная лапка оюы, яғни бұрынғының кері сәнге қайтып келуі болып табылады. Бұл осы ою биылғы маусымның ерекше орын алатын оюларының бірі болып табылады. Оны біздің басқа да модельдарымыздан көруге болады, дәл осы оюды. Және де аксессуарларға тоқталып кетсек, аксессуарлардың түсі банағы біз айтқандай қоңыр, қою қызыл түсте болып табылады.
неке өзіміз көріп тұрғандай. Және де негізгі пайдаланылатын модельдер, бұлар Метрополитен коллекциясынан, яғни классикалық коллекциядан. Бұлар күнделікті пайдалануға да ыңғайлы, және де күнделікті жұмысқа баруға да өте ыңғайлы болып келеді. Әйел адамдардың шалбарларынан, және де осы маусымның тағы бір жаңалығы болып келетін модель, бұл клеш, яғни астыңғы жағынан босатылып келген модель. Бұл кері сәнге қайтып келіп жатыр, және де оны бір түсте, яғни метрополитен, яғни классикалық типке жақын болуы, яғни күнделікті киюге, және де жұмыста киюге өте ыңғайлылығы болып келеді. Бұлар өздерінің материалының тығыздығымен, қаттылығымен, және де жуған кезде өте ыңғайлылығымен ерекшеленіп келеді. Әйел адамдардың бас киімін біздер жалпы биылғы маусымда бұрынғы қалыптан, яғни күнделікті қалыпты бас киімдерден ары қарата шегініп, беретка, яғни жалпақ келетін бас киімдермен ауыстырды. Яғни бұлар биылғы маусымда өздерінің ерекшелігімен және де сәннің, яғни моделінің көп түрлілігімен ерекшеленеді. Табиғи материалдардан және де әртүрлі вязкадан, яғни әртүрлі өрнектелуден келеді. Олар өздері негізі комплекті бірдей түсті шарфтармен және де бірдей түсті қолғаптармен бірге келетіндігімен ерекшеленеді. Яғни бір бас киімді алып, оны басқа жерден іздеуді қажет етпейді, бір магазинмен соның комплекті, яғни бірге келетін қосымша биялайын және де шарфын сіздер тауып алуларыңызға болады. Әйел адамдардың киімдері жалпы тарихтан білетінімізде өте көп түрлілігімен және ерекшелігімен байқалып келеді. Ал биылғы маусымда қандай жаңалық алып келді, әйелдер коллекциясы қандай өзгешелікпен толықтырылды, біздер сіздерге күн сайын Қайырлы таң бағдарламасында айтатын болармыз. Бүгінде ару қаламыз Орал өз келбетімен көрікті. Ақ мамыққа оранып, бүкіл адамзат халқын бір ерекше күйге бөлеуде. Шынында да әр мезгіл өзіне тән табиғатымен жарасымды. Қыста қар жауса, бала түгілі өзімізде бір қуанышқа кенеліп қаламыз. Иә, осындай қуаныштарыңыз көп болсын ағайын. Тек қана қыс мезгілі емес, барлық төрт мезгілде кереметтей бір көрініске ие болады екен. Ал олай болса ағайын, қар туралы келесі кезекті деректі өздеріңізге ұсынамыз. Қар атмосферадан түсетін әртүрлі пішінді ұлпамыз кристалдары түріндегі жауын шашын болып саналады. Қыста қар жауып, табиғат ақ көрпесіне оранады. Күн жылынып, жапалақтап жауған қар көңіл күйді көтереді. Қардың жапалақтап жауы біз үшін үйреншікті жайт. Ал қар мүлдем жаумайтын жерлер де бар екен. Мысалы, тропикалық аймақтар, алайда климаттың өзгеруіне байланысты. Кенияда 2008 жылы алғаш рет қар жауған. Біз көбіне қарды ұсақ, жапалақтап жауған күйде көреміз. Ал түйіш терін жекеле алып қарағанда әдемі өрнекті байқауға болады. Ғалымдар қар түйіршіктерін 10 топқа жіктеген, яғни дөңгелектеген, үш бұрышты, алты қырлы, пластинка тәріздес және тағы басқа. Бір қызығы, миллиардтап жауған қар түйіршіктері бір-біріне мүлдем ұқсамайды екен. Тағы бір қызық дерек, 1969 жылы Швейцарияда қарағар, 1955 жылы Калифорнияда жасыл қар жауған. Антарктиданың биік тауларында қызыл түсті қар кездескен. Алайда ғалымдар мұның құпиясын әлі таба алмай отыр. Әлемнің ең мықты деген ғалымдары жасаған зерттеу жұмыстары жер бетінде бір-біріне ұқсас қарды таппаған. Әрбір қардың 95% ауадан тұрады. Сондықтан да оның құлау жылдамдығы өте аз болып келеді. Қар түсінің ақ болу себебі ауаның көптігіне байланысты екен. Антарктиданың биік тауларында алқызыл, күлгін, қызыл, сары түсті қарлар да кездеседі. Қарды суық суға салғанда біртүрлі қызық дыбыс шығарады. Ғалымдар бұл дыбыстың балықтарға ұнамайтындығын айтып отыр. Су мекендеушілері суға түскен қардан қашатын көрінеді. Қыстыгүні қар күн сәулесінің 90% қайтарып тастайды. Жерге қыздырынуға мүмкіндік бермейді. Әлемдегі ең алып қар 1987 жылы 28 қаңтар күні ақыштан табылды. Оның диаметрі 38 сантиметрге дейін жеткен. Ал қардың сықырын -2 температурада аяқпен басу арқылы естуге болады. Жер планетасының жартысына жуық елдері қарды өмірлерінде көрмеген деседі. Міне, қар туралы қызықты деректер осындай.
қызықты деректер екен, ал біздер хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сәбеге құрғақ сүт керек пе, жоқ па? Бұл құрғақ сүтті қалай таңдаймыз? Келесі бейне сюжетте. Төрт тілікті төлдеткен қазақ халқы сүт өнімдерін ерекше қадірлеген. Статистикалық деректерге сенсек, еліміздің 97% құрғақ сүтке тәуелді. Алайда оның денсаулыққа қаншама қауіпті екенін көпшілік біле бермейді. Құрғақ сүтті кім ойлап шығарды? Оның адам ағзасына зияны қандай? Біле отырайық, жаңа туылған балаға ананың сүтінен артық тағам жоқ. Бірақ десек те, кейбір жағдайларға байланысты, жас босанған аналар нәрестесіне сүт қоспасын беруге мәжбүр. Еліміздегі сәбилердің 60% түрлі жағдайларға байланысты. Сүт қоспаларымен тамақтана деген. Алайда мұндай құрғақ сүт қоспаларын таңдау көп ата-ананы ойландырып жүр. Олай болса, сәбилерге арналған сүт қоспаларын қалай таңдау керек? Сөрелерде тізілген балаларға арналған сүт қоспаларына назар аударсаңыз, көзіңізге бірден екі түр түседі. Бірі құрғақ, екіншісі сұйық күйінде. Құрғақ қоспа ол арзан, әрі ұзақ сақталады. Барлық қоспалар негізінен сиыр сүтінен жасалып, оның сапасы жақсара түсу үшін қосымша дәрумендер, микроэлементтер, май қышқылдарын қосады. Ал ешкі сүті негізінде жасалған қоспаларда жоқ емес. Әдетте ондай қоспаларды дәрігерлер сиыр сүтіне аллергиясы бар балаларға ұсынады. Кейде құрғақ сүт ішкенде балада іш өту, іш қату жағдайлары болуы мүмкін. Ол балаларға бифидобактериясы бар қоспаларды таңдайды. Сүт қоспаларын таңдағанда міндетті түрде баланың жасына сәйкесін алу керек. Құрғақ сүт қоспасы балалардың жас ерекшеліктеріне де байланысты. Базистік, яғни туылғаннан бастап, және кезекті, яғни 6 айдан бастап беріледі. Сыртқы қаптамасында өлшем қасығының мөлшері және дұрыс дайындау ережесі де көрсетілуі шарт. Сонымен қатар тауардың шығарылған күні мен сақтау мерзіміне де аса назар аударуды ұмытпаңыздар. Тағы да қайырлы таң, Ару қаланың тұрғындары. Біздің кезекті айдарымыз жайық жұлдыздарымен жүздесу айдары. Бүгін бізде қонақта Дәулеткерей атындағы оркестрінің бас концертмейстері, халықаралық республикалық конкурстардың лауреаты Казиев Асылхан Ермегұлы. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы осы салаға қалай келдіңіз? Кімді үлгі тұтасыз? Қайырлы таң, қадірменді көрермендер. Енді бұл мен қалай бұл салаға келген себебімді айтатын болсам, атам мен әкемнің жолын жалғастырған шығармын деп ойлаймын. Себебі құртта кезінен менің атамның қолында болдым. Сол кезде үйдің ішінен домбыраның үні кетпейтін. Одан әкемде өзі күйші сол қаннан қанға, ұрпаққа ұрпаққа жалғасып келген шығар деп өзім ойлаймын. Енді кімді қадір тұтамын дегенде, енді Құдайға шүкір елімізде күйшілеріміз көп. Тутона ана ғасырдан бастайтын болсақ, Құрманғазы, Сейтек, Дина, Дәулеткерей бәрі де сол осы өңірдің күйшілері ғой. Енді беріден алатын болсақ, күні кешегі дүниеден озған Қаршыға ағамыз, Тұяқ Шәмелов ағамыз, өзіміздің жерлесіміз, Айгүл Үлкенбаева апамыз, Рыспай Ғабдиев ағамыз. Ол кісі де дүниеден озды. Одан бері келетін болсақ, өзім әкем де бар, бәрі де күйші. Сол кісілердің бәрін дейтін сала үлгіге тұтам, үлгі тұтам ол кісілерді. Көп рахмет. Осы салаға, осы қолыңызға алғаш домбыра ұстағаныңыз неше жасыңызда? Мен енді қолыма домбыраны кішкентай кезімнен бастап ұстағанмын. Кейбіреулер айтады, 3 жасымнан бастап жаңағы домбыраны қақпалай бастадым деп. Мен содан мектеп кезінен бастап, сосын осы жайлап қазірге дейін домбыра шолдана бастадым. Қазіргі қазақ күйінің орындалуы, оның халыққа таралуын қалай бағалайсыз өзіңіз? Маған осы сұрақты жиі-жиі қоятын болған соңғы уақытта. Ол бір қуантатын жағдай. Мына сіз сияқты журналистер осындай бір кездесуде қояды осы сұрақты жиі-жиі. Қарапайым қауымда жүргенде осы қалай ойлайсыз, қалай тарап келе жатыр деп осы сұрақты көп қояды. Мен ойлаймын, ол дейтін сіз сияқты журналистердің, я болмаса қауымның осы ойланатыны, жетіп батыр ма біздің ұрпаққа күй өнері деген, сол кішкене оның бәрін сіз сияқтыларды жаңағы қауымды алаңдататын шығар деп ойлаймын, сондықтан да оятын шығар деп ойлаймын бұл сұрақты. Қазір егемендік алғаннан кейін Құдайға шүкір бәрі де жақсы болып келе жатыр ғой. Мына музыкалық мектептерді қарайтын болсаңыздар да, мына қазіргі өнер саласындағы колледждар, университетті қарайтын болсақ, осы домбыра аспабына қызықтырушылық танытатындар өте көп қазір дейтін.
тәуба дейміз оның бәрін дейтін. Мына кішкентай кезінен музыкалық мектептегі балдардың өздері мына Посёпный мектебінде номер 3-ші музыкалық мектепте жұмыс жасаймын. Біздің басшымыз Мервет Қазылыққызы Габасовна, ол мектеп деген осы облыс бойынша бірінші орында тұрған мектеп, музыкалық мектептердің ішінен. Сол музыкалық мектептің өзін алатын болсақ, мен өзім жасайтын, жасап жүрген, өзімнің көріп жүрген мектебімді айтамын ғой. Өте көп талантты домбырашыларымыз бар. Республикалық конкурс керек па? Оркестрмен де сол мектептің ұжымдары мысалға дейтін республикадан да, облыстан да бас жүлдені иеленіп келіп жатқан үлкен ұстаздары бар сондай мектеп. Соған қарағанда мына осы жастардың қызығушылығы домбыраға деген өте артып келеді деп ойлаймын. Қазіргі болашақ енді сіздің жоспарыңыз қандай? Енді жоспарымыз дейтін осы күйді, күй өнерін дәріптеп, жаңағы шәкірт тәрбиелеу, мына осы күй өнерін дейтін келешек ұрпаққа жеткізу біздің бас мақсатым сол. Енді тағы да өзімнің творчествома келетін болсам, бір жеке концертімді беремін бе деген бір үлкен ойым бар. Алла қосса, ол да іске асады ғой деп ойлаймын. Сондай жоспарларымыз бар алда уақытта. Аға, біздің студиямызға келіп, өзіңіздің ойыңызбен бөліскеніңізге көп рахмет. Осы алдағы болашақ жоспарларыңызға үлкен сәттілік тілейміз. Таңмен таласа оянған көрермендерімізге біздер қайырлы таң дей отыра, біздер өз хабарымызды аяқтаймыз. Амандықпен көріскенше, аман сау болыңыздар.